Осылай болады. Қазған кезде осылай жазылады. Қазір ішін түсіре біраздан кейін. Осылай жақын болып қалады екі жаққа қарай. Әлі біткен жоқ. Осы жеріне де келдік. Осы ақын дейді. Ақын қазады дейді. Осы жерде жатады. Ішіне үш адам сиятындай қазады. Ана жақта ақыннан осылай бересің. Осылай болады. Осылай болады екен бас жағы. Бас жағын көрдіңдер ғой. Осылай жатасың. Жатқан кезде төбеңе басың тимейді. Міне, қабірдің іші осындай болады. Міне. Бас жағы осылай болады. Қабірдің іші осындай болады.